Барлығыңызға сәлем, мен есімім Динара және мен Корея үкімет грантын қазір Кореяда грант арқылы магистратурада оқып жатырмын. Өткен видеоларымда мен осы үкімет грант туралы айтқанмын, ал енді осы гранттың маңызды бөлімдері туралы бірнеше видео түсіре бастаймын. Сонымен бүгін Кореяға түскісі келетін адамдардың ең жиі қойылатын сұрақтардың бірі, яғни кәріс ағылшын тілін білмей грантты ұтып алуға болады ма деген сұраққа жауап беруге тырысамын. Қалай айтсам, мен осы жақта жүрген кезде көптеген Қазақстан, Ресей, Бразилия, Греция, Вьетнам көптеген елдерден келген студенттермен араласамын. Сол студенттер мен сияқты грант ұтып қазір Кореяда оқып жатыр. Және шын айтсақ, біз осы сұрақты бізге қойғаныңызды ұнатпаймыз. Яғни жауап бір ғана. Сіз басқа елге барып, сол жақта бірнеше жыл тұрып оқығыңыз келсе, кемінде сол елдің тілін білуіңіз қажет. Мысалы, сіз Қытайға барып, сол жақта 2-4 жыл тұрғым келеді десеңіз, сіз кемінде Қытай тілін білуіңіз қажет. Ал Қытай тілін білмеген жағдайда сіз не өзіңіз азық-түлік сата алмайсыз, не қаланың ішінде жүре алмайсыз. Яғни, әрқашан Қытай тілін білетін бір адамдан тәуелді боласыз. Мүмкін сіз кейбір жерлерде ағылшын тілде сөйлей аласыз. Бірақ Қытай адамдардың барлығы ағылшын тілде сөйлемегендіктен сізге сондықтан да қиын болады. Ал Қытай тілінде де, ағылшын тілінде де білмеген жағдайда сізге одан да қиын болады. Ал мен Қытайға барып, Қытай тілін сол жақта үйренем десеңіз, есіңізде сақтауыңыз керек. Қандай да тіл болса, сол тілде сөйлеу бастау үшін бірнеше ай керек, және сол бірнеше ай сіз үшін еркінсіз қиын айлар болады. Қытай мысалмен түсіндірген кезде түсінікті. Ал Корея жайлы адамдардың бір үміті бар сияқты, яғни Корея оңайырақ. Көптеген адамдар Кореяға кетіп жатыр ғой, мен де кәріс тілін білмей Кореяға түсе аламын деген ойларды көп естігетін болғанмын. Шын айтсам, мен кездескен көптеген шетел студенттердің арасында кәріс ағылшын тілі сертификаттары болмаған студенттер болды. Бірақ олар Америка, Африка, Индия жақтардан келген балалар, яғни олар келген елдердің ресми немесе ана тілі ағылшын тілі болып саналады. Ал ана тілі ағылшын тілі адамның сертификаты керегі жоқ қой. Яғни ағылшын тілі сертификаты, оның паспорты болса, сол оның ағылшын тілі білуі сертификаты болып саналады. Сонымен осы жақта тұратын студенттердің пікірінше, екі тілді білсеңіз жақсы болады, кемінде бір тілді білуіңіз қажет. Ал ағылшын кәріс тіл арасында қай бір тілді таңдау жақсырақ екені туралы мен осы видеоның соңында өз пікірімді айтамын. Және де қазір осы үкімет грант бағдарламасының ресми талабы қандай екенін қарастырайық. Осы тіл біліктілігі туралы ресми талабы. Мен сізге әрқашан айтатын осы бағдарламаның гайдын ашып көрейік. Яғни сіз көргендей осы гайдта үміткерлердің азаматтығы, жасы, білім дәрежесі мен бағалары, денсаулығы туралы ғана талаптар қойылған. Яғни шет тілдер туралы ешқандай талабы қойылмағандықтан, сіз тек қана қазақ тілін білетін болсаңыз да, осы бағдарламаға құжаттарыңызды тапсыра аласыз. Бірақ біріншісі, қабылдау комиссия интервьюді және құжаттарды тек қана ағылшын немесе кәріс тілде қабылдайды. Яғни сіз екі тілдің біреуін де білмесеңіз, қабылдау комиссия сізді түсінбейді. Ал комиссия түсінбеген үміткерді қабылдайды ма? Екіншісі, мен екі өткен видеомда айтқандықтай, грант орындардың саны әрқашан шектеулі. Мысалы, 10 орын бөлінсе, сол 10 орынға ағылшын кәріс тілін білетін 10 үміткер табылады. Ал ағылшын кәріс тілін білмейтін 11-ші үміткердің мүмкіндігі бар ма? Әрине бар, бірақ ол үшін сол 11-ші үміткердің бір халықаралық республикалық деңгейдегі үлкен жетістіктер болу керек. Сонымен осы JKS бағдарламаның тіл біліктілігі ресми талабы болмағандықтан, сіз тапсыра аласыз, бірақ кемінде бір тілді білмесеңіз, сізге өте қиын болады. Ал сіздің уақытыңыз шектеулі болғандықтан, сіз тек қана бір тілді оқимын десеңіз, ағылшын және кәріс тілінің арасында қай тілін үйрену жақсырақ? Мен ойымша жоғары деңгейге жете алатын тілді таңдау керек. Мысалы, мен қазір бір жылдан соң грантқа тапсырамын және сондықтан қазір бір тілді үйрене бастаймын десеңіз, сіз 2-1 айдың ішінде сол екі тілді оқып көріңіз. Және қай тіл сізге оңайырақ сезіледі?
қай тілді сіз қысқаша уақытта жақсы меңгере аласыз, сол тілді таңдауыңыз керек. Себебі сіз тек қана бір тілдік сертификатпен тапсыратын болсаңыз, сол сертификатыңыз жоғары деңгейде болуыңыз қажет. Яғни кәріс тілі емтиханы үшін ол 5-6 деңгей, ал ағылшын тілі ол 7-5-8 деңгей. Шын айтсам, мен орташа деңгейдегі тілдік бір сертификатпен ғана тапсырған адамдарды білемін. Олар грантты ұтқан, қазір Кореяда оқып жатыр. Олар кәріс тілін білмей, ағылшын тілін 5-6 деңгейде білген, бірақ мен айтқандай олардың көптеген басқа маңызды жетістіктері болған. Достар, бүгін осымен аяқтаймын және сіздің маңызды сұрағыңызға бір толық жауап бердім деп үміттенемін және келесі видеоларымда кездесеміз.